Иә достар, Жәнібек Әлімханұлының допингі жайлы оның менеджері және ағасы айтып кеткен болатын. Ұсталды ма, жоқ па, оң нәтиже, теріс нәтиже бәрін осы бейнеде білетін боламыз. Сендермен бірге мен Иманғали Солайди арнасы, арнаға тіркелуді ұмытпаңдар, біз бастаймыз. Ассалаумағалейкум, ардақты ағайындар. Біраз нәрсені айтайын деп отырмын, өйткені мына әлеуметтік желіні ашып қалсам, шок жаңалықтар көбейіп кетіпті. Кәдімгі кейбіреулерін оқып, өзім таңғалып отырмын. Шыны бар, жалғаны бар, әртүрлі ақпараттар кәдімгі жанкүйерлерді шатастырып жіберіпті. Тіпті мен бір ақпараттар көріп қалдым. Жәнібекті 4 жылға кәсіпқой бокстан шеттетіпті деген ақпарат көріп қалдым. 2 титулынан айырыпты деген ақпаратты көріп қалдым. Жәнібектің допинг қабылдағаны рас болып шықты. Жәнібек допинг қабылдапты деген ақпараттар көріп қалдым. Таң қалдым мен, мына өзі ақпараттық соғыстың заманы деген рас екен ғой деп, сонымен әлеуметтік желіге, мына өзіміздің жанкүйерлерге, тілеулестерге мән жайды түсіндіріп, осылай бір видео жасайын деп шештім ағайындар. Асықпай отырып бір тыңдарсыздар, ұзаққа созылып кетуі мүмкін. Өкінішке қарай ағайындар, А сынамасында не бар, Б сынамасынан да сол шықты. Енді бәріміз солай болатын іштей білдік, өйткені бір бөтелкедегі суды екіге бөліп құйсаң, 2 стаканда да бір құрам болады ғой, бір бөтелкеден шыққан екен. Бірақ үміттендік соңына дейін, жаңағы үмітсіз шайтан дегендей, мүмкін таза шығып қалады деп, өйткені өмірде әртүрлі жағдайлар болады ғой. Бірақ сол Б сынамасынан да шықты, тыйым салынған зат. Бұл деген сөз Жәнібектің допинг қабылдады деген сөз емес ағайындар. Жәнібек еш уақытта допинг қабылдаған да жоқ, қабылдамайды да. Ол кәсіби спортшы. Жақсылап тыңдамаңыздар, мына түсіндіріп айтайын. 7 жылдан бері кәсіпқой бокстамыз. Енді бастап жатқан команда емес, біз 2-1-де әлем чемпионы титулын алған командамыз. 7 жылдан бері әртүрлі анализ, тест, әртүрлі сынақтардан әйтеуір өтіп келе жатқан командамыз. 7 жылдан бері шықпаған допинг. Тіпті осы тапсырар кезде біріншіден де шықпаған дүние қалай ағзаға түсіп отыр. Біз соған аң-таң, біз қазір осы дүние зерттеліп жатыр. Өйткені Жәнібек өзі қабылдаған жоқ. Бірақ енді ол факт ағзадан шығып отыр ғой, Жәнібектің ағзасынан шығып отыр. Жоқ, шықпады демейміз, шығып отыр. Өйткені кәдімгі лабораториядан сөйтіп дәлелденіп отыр. Ендігі мәселе, бұл ағзаға қалай түсті, не арқылы түсті, осыны қазір зерттеп отырмыз. Анау үйтіп жіберді, мынау бүйтіп жіберді, ананың кесірінен болды, мынаның кесірінен болды, анау үйтті-ау деген сияқты бір өтірік, бір иллюзия, жалған ақпарат, біреуді жазықсыз кінәлаудан аулақпыз, ондай жігіттер емеспіз. Көзбен көріп, қолмен ұстамағаннан кейін біреуді айыптағымыз келмейді. Ең бастысы, ар алдында тазамыз, Құдай алдында тазамыз, және өзіміздің ондай нәрсені пайдаланбайтынымызды білеміз. Жәнібекті өздеріңіз білесіздер, қандай қарапайым, қандай тамаша жігіт, чемпиондыққа лайық жігіт. Ешқандай жаман әрекеті жоқ, ешқандай бір хейті жоқ, осы уақытқа дейін бір ештеңемен бірдеңені бүлдіріп аты шықпаған, таза бір әдемі келе жатқан спортшы ғой. Бірақ бұндай жағдайға тап болдық. Енді осы мәселеден дұрыс шығу, сәтті шығу жұмыстары жасалып жатыр. Мейлінше аз уақытпен шеттетуді алу, мейлінше титулдарды сақтау деген сияқты. Титулдарды сақтауда ол иллюзия емес, неге десеңіздер білесіздер. Чарлоның өзі 2 жыл бокстаспаса да WBC-дің чемпионы болып тұрды ғой. Демек, бұндай кәсіпқой бокста әртүрлі жағдайлар орын ала береді. Жұмыс жүргізіліп жатыр, команда 100x пен жұмыс жасап жатыр қазір. Менеджеріміз, промоутерлеріміз, адвокат, юристеріміз барлығы 100% жұмыс жасап жатыр. Біздің енді біреулер біздің команданы бір жаман команда, әлсіз команда бір деп көрсеткісі келіп жатқан шығар. Әртүрлі адамдар бар ғой енді, бірақ олай емес. Осы командамен әлем чемпионы болдық. Осы командамен бұйыртса үлкен жетістіктерді бағындырамыз әлі. Командамыз жаман емес, енді өткенде де видеода айттым ғой толығымен. Ендігі мәселе, күтеміз қалай болатынын. Сосын мынау сүйінші сұрап, карьерамызға крес қойып жатқан ағайындарға бір айта кетейінші. Біздің енді әдетімізде ондай жоқ еді, хейтерлерге жауап беру деген сияқты нәрсе жоқ еді. Бірақ мына қазақта сөз бар ғой. Мен оқыдым бір жерде. Біреу бізді жамандамақ түгілі, жаман ақпарат айтпақ түгілі, том-том кітап жазса да біздің көңіл күйіміз түспейді. Неге десеңіздер, итке керегі үріп жүру, бізге керегі күліп жүру дейді. Ондықтан ол сынау, мінеу, жаңағы біреуге ұнамау, ол түсінікті жағдай ғой. Адам болған екен, сен бәріне ұнай бермейсің. Команда болған екен, біреулерге ұнай бермейсің. Бәріне бірдей жақсы көріну деген бұл өмірде жоқ нәрсе ғой. Әркімнің өзінің бір жек көретін адам болады. Сен де біреуді ұнатпайсың, сен де біреуді ұнатпайды деген сияқты. Енді бұны не үшін айтып жатырмын?
сүйінші сұрап жаңағы біздің команданың карьерасы бітті болды, енді бұлардан ештеңе шықпайды деп жатқандар қателесесіздер. Бізде бәрі алда, сынып кеткен жоқпыз. Бір командалар болады, сынып кететін. Біз ондай команда емес. Біз бір жігіттер болады, басына бір қиын үст түссе болды, мүжіліп жоқ болып кететін. Жәнібек ондай жігіт емес. Құдай қаласа мына шешімдерді ағайындар көріп алайық. Қалай болады, не болады, анықтап алайық. Қазір зерттеу жұмыстары жүргізіп жатырға. Әлі ешқандай ресми ақпарат жоқ. Әлі Жәнібек чемпион. Әлі біз шеттеткен жоқ. Қазір зерттеулер болып жатыр. Ресми ақпарат шығады, соны көреміз. Содан кейін шешімдер қабылданады, Құдай қаласа. Енді бізге оңай болған жоқтығын бәрі түсініп отыр. Өйткені өте биік жерге келіп қалып едік. Осындай сынаққа тап болдық. Алаңдап отырған ағайын өте көп тілеулестік білдіріп жатырған. Сол ағайынға айтарым, оңай болған жоқ, көңіл күйіміз түсті, бірақ біз жиналып алдық. Кәдімгі сынып қалған жоқпыз. Құдай қаласа, бұл бізді шыңдап жатыр. Қайтадан ораламыз. Неге десеңіздер, қараңыздаршы, факт айтайын. Кроуфорд 38 жасында Канелоны ұрып алды. Биволды білесіздер қаншада екен. Усикті білесіздер жасы қаншада екен. Инояны білесіздер жасы қаншада екен. Лараны енді кешегі білесіздер қанша? 42 жасар ма? 40-тан асып кеткен. Сол үшін Жәнібектің жасы 33-те. Мейлі қазір 6 ай берер, жаңағы шеттетуді 1 жыл берер. Әлі шешілген жоқ қой. Бірақ біз қайта ораламыз. Сынып қалған жоқпыз, айтайын деген жанкөрлерге. Қазақ стайл әлі рингте болады, рингте жарқырайды. Ер жігіттің басына не келіп, не кетпейді. Өткенде де айттым, қазанаттың жолында жазық та бар, ор да бар, азаматтың жолында бақыт та бар, сор да бар деп. Бұйыртса, бұдан да қиын күндерде тойға барғамыз дегенде, бұдан да өтеміз. Бұйыртса, бәрі алда әлі, жақсы болады. Сіздер де мұңаймаңыздар. Өмір сүрейік ары қарай. Көңіл күйіміз түсіріп, еңіреп жылап жүргеннен ол анализ жақсы болып кетпейді ғой. Бала шаға бар, өмір бар алда, әлі жұмыс бар істейтін көптеген переговорлар бар деген сияқты. Көңіл күйің түсіп отырса ешқандай нәрсеге зауқың болмайды. Сол үшін өз-өзімізді жинап алдық, ары қарай алға жылжи береміз. Бұйыртса бәрі жақсы болады. Рахмет. Парақшаға біраз нәрсені түсіндіріп видео салып қойдым. Көріп шықсаңыздар болады. Сосын ерекше алғыс айтқым келіп отыр. Қаншама қолдау пікір жазылып жатыр, жекеге де жазылып жатыр, маған да жеке жазылып жатыр. Аллаға шүкір, біздің команда Жәнібек жаман жанкүйер жинамапты, Аллаға шүкір. Осындай қиын қыстау кезеңде бәрі қасымыздан табылып қолдауын білдіріп жатыр. Баршаңызға ерекше алғыс айтамын. Сосын мына бәрі реттеліп болсыншы, жаңағы шешімдер шығатындар шығып ресми бір жақсы бір YouTube каналға, бір подкастқа барып, кеңінен бір сұхбат беруді жоспарлап жатырмыз. Оның алдында өздеріңізге арнайы алдын бір видео қойып едік қой. Осы видеоның астына сұрақтарыңызды қойыңыздар, соны жауап береді деп Жәнібек. Өздеріңізге арнайы сұрақ қоюға мүмкіндік береміз. Сол жерде бүкіл сұрақтарыңызды қойсаңыздар, сол журналистерге де өтініш айтамыз. Жанкүйерлердің осы сұрақтарын Жәнібекке қойып жеткізсеңіз деп жауабын жанкүйерлерге. Бұйыртса жоспарласамыз енді. Құдай қаласа бәрі алда ғой. Достар, не ойлайсыңдар, Жәнібек Әлімханұлының болашақ мансабы не болмақ? Оның командасы барлығын ақталып, бәрі дұрыс болады деп әрине үміттенеміз. Белбеуін қалдырып және мансабы жақсы болған. Өздерінің ойларында комментарияға жазсаңдар болады. Сендермен болған Сол Айди арнасы, мен Иманғали, қош аман, сау болыңдар. Келесі кездескенше.